Бұл Дархан дала жобасы. Біз Қазақстанды аралап, еліміздің туристік әлеуетімен танысып жүрміз. Еліміздегі ең қарлы аймақта осындай үлкен лимон ағаштарын көрем деп ойлаған жоқпын. Сонымен қатар бұл жерде тропиктік, субтропиктік өсімдіктер. Шығыс Қазақстан облысы Ұлан ауданы Украин қауында орналасқан земляных отбасының жылы жайын нағы жасыл желек деп атауға болады. Бұл жерде терең тамыр жайып, таңға жайып өсімдіктер гүлдеп, жеміс береді. Образовалась уже более 15 лет. Құрылғаны 15 жылдан астам уақыт болды. Біздің жылы жайымызда 4 зал бар. Бұл бізде лимон залы. Көптеген тропикалық өсімдіктер, субтропикалық гүлдер өседі. Бізде Киев сорты мен өзбек лимондары да бар. Киевский сорт и өзбекский есть. Мұнда негізінен сәндік өсімдіктер көп, бірақ жылыжай кешенінің ғана емес, сонымен қатар ол орналасқан Украинка ауылының тіпті бүкіл Ұлан ауданының бренді лимон ағаштары. Үлкен бір жарым келіге жететін хош есті жемістер кез келген адамды бейжай қалдырмайды. Жылыжайға кіргендердің барлығы лимон сатып алып қана қоймай, сонымен қатар оны өз бетінше кесіп ала алады. Бұл бір ерекше рахат. Жылы жайдағы ерекше өсімдіктердің алуан түрлігі таңғалдырады. Лимоннан басқа банан, инжир, мандарин, анар, зәйтін, тіпті кофе де бар. Это у нас ананасы. Отцвели, были плоды, мы их срезали. Бізде ананас бар, олар гүлдеп жемісін берді, жеп қойдық. Мынау мурая, император ағашы. Ол ақ гүлдермен гүлдейді, есі өте хош есті. Оның жидектері өте пайдалы, олы емес жеуге болады. Шыңғыс хан жорыққа шыққанда мурая жидегін жеген дейді. Не ядовитые, можно кушать. Ну, говорят, что Чингис хан при своих, как уходил в поход, всегда съедал ягодку мурая. Оңтүстік шығыс Азияның тропиктері мураяның отаны болып саналады. Алайда кейінірек бұл өсімдік Қытайға, Жапонияға, Үндістанға және климат ұқсас басқа да аймақтарға тарап кеткен. Қазіргі уақытта мураяны гүл өсірушілердің терезесіндегі құмыраларынан жиі кездестіруге болады. Халық арасында мурая жидектерін Шыңғыс хан қатты жақсы көрген деседі. Оларды қолданған кезде төзімділік артып, күш жігер дарыды деп сенген. Шамасы шайқастар алдында мураяның жемісін Темірлан мен Александр Македонский де қолданған көрінеді. Это стрелиция, плачущая птица. Бұл стрелиция, жылап тұрған құс. Қазір Африкада ыстық, сондықтан ол қазір гүлдейді, солай болуы керек негізі. Балық шырындар құстың көз жасы төгетін сияқты әсер қалдырады. Табиғатта жарқын гүлі бар, жасыл өсімдік табиғи түрде жылайды ал. Оның жұбанышы бал шырынымен қоректенетін және сонымен бірге тозаңдандыратын кішкентай талған бас калибри құстары. Ол тозаңданған кезде жеміс байланады, бірақ Қазақстанда калибрилер жоқ, сол себепті жылап тұрған құстың жемістері біздің жағдайымызда әлі шықпаған екен. Бірегей жылы жайда кез келген жасыл тұрғын туралы әңгімелер мен аңыздар есте аласы. Солардың саны әлемнің түкпір-түкпірінде өсетін 400-ден астам түрі бар. Бугенвилия... Бугенвилия оны қағаз ағаш деп те атайды. Гүлдердің өзі кішкентай, қағаз тәрізді. Мұнда бізде папайя өседі. Оның да жемісін жеп қойдық. Выспели, их скушали. Жылыжай 4 блоктан тұрады. Олардың әр қайсының ұзындығы шамамен 35 метр, дәліз түрінде.
Жалпы алып жатқан аумағы 900 шаршы метр. Әр қашан сатылымда сәндік өсімдіктер мен гүлдердің 300-ден астам атауы бар. Бұл өсімдікті Еуразия материгіне бугенвильд деген теңізші әкелген екен. Соның құрметіне аталған бугенвильд деп аталады. Жыл 12 ай осылай гүлдеп тұрады. Керемет. Адмиралдың өзі бұл өсімдікті ашып, немесе сипаттамаған. Дегенмен ол жылдар бой ұрпақтарына оның атымен аталған гүлдің арқасында ғана бұл өсімдік белгілі болғаны туралы айтып келген. Мәңгі жасыл және мәңгі гүлдейтін сұлулық бугенвилиясымен, немесе ғажайып гүлмен бұл таңғажайып өсімдік Еуропада жиі осылай аталады екен. Онымен көптеген қызықты әңгімелер мен аңыздар байланысты. Лимонарей жерісті жылыжайына күн сайын таңғы 10-нан кешкі 17:00-ге дейін баруға болады. Ересек адамға билет құны 1,5 теңге. Шығыс Қазақстан облысы үшін өсімдіктер, гүлдер, жасыл желектер тақырыбы аса өзекті. Елдің шығысында республикадағы ең құнарлы жерлер бар екені баршамызға мәлім. Мұнда орман мен және табиғат пен негізгі кәсібі байланысты адамдар туралы айтпағанда бағбандардың үлкен қауымдастығы тұрады. Шығыста жасыл әлем күнделікті орта болып табылады, сондықтан болар кәсіпкерлер де туристік нысандарды жасыл желектерде орналастыруға тырысады. Қазір біз бренд аспазы әйгілі Мишлен ұсынысында белгіленген ерекше мейрамханаларды көру үшін таулы үлбі шатқалына келдік. Мишленнің қызыл нұсқаулығы бұл жыл сайын жаңартылып отыратын гастрономиялық рейтинг. Әубеста ол автоколік жүргізушілеріне арналған анықтамадан басталады, және ақпарат аз болады. Қайда жанармай құюға болады, қайда түнеу керек, қайда тамақтануға болады деген сияқты сұрақтарға жауап ретінде. Алдымен жұлдыздар орташа бағадан жоғары мекемелерге беріледі. Уақыт өте келе тағамның сапасына байланысты тағайындалатын болған. Содан бері әлемнің барлық аспазшылары дерлік осы тізімге түсуді армандайды. Хочу провести вас, показать небольшую экскурсию. Мы работаем пока что с двумя этажами. Мен сізге шағын экскурсия жасағым келеді. Біз әзірге екі қабатпен жұмыс істеп жатырмыз. Қазір бірінші қабатта тұрмыз. Мұнда бізде камин залы бар. Ошақ жұмыс істейді, оны жағуға болады, қонақтар жылы кештер өткізеді. Негізгі идея эко-өнім, барлық материалдар экологиялық таза, яғни біз ағаш, тас құрылғыларын қолданамыз. Біздегі стендтер, майлықтар мен вазаларда тастан жасалған. То есть у нас здесь дерево, камень, у нас даже подставки под приборы из камня, салфетницы и вазочки тоже. Мейрамхана концепциясы қазақ және орыс тағамдарына бейімділік пен этникалық стилде жасалған. Ал бренд аспазшы Мишлен ұсынысының иесі Виктор Белей мұның бәрін мәзірмен ұштастырған. Біздің мейрамханада, әсіресе біздің асханада сіздерді қарсы алуға қуаныштымын. Бұл біздің ас үй, ең заманауи, барлық жабдықтары бар. Жылы итальян үстелі, бәрі сіздер үшін. Мейрамхана тұжырымдамасына сәйкес ашық ас үй негізінде жұмыс істейді. Бұл мейрамхана немесе дәмханада қонақтардың алдында аспаздар тамақ дайындайтын кеңістік болуымен ерекшеленеді. Негізгі идея адамдардың көпшілігі аспаздық шедеврлердің қалай жасалатынын көру үшін. Друзья, наша кухня, она очень интересна. Она максимально... Достар, біздің ас үйіміз өте қызықты. Ол еуропалық стандарттарға жақын, бірақ ол мүмкіндігінше табиғи қазақ асханасы, Алтай халықтарының асханасы, бәрі бір-бірімен байланысты. Яғни біздің ауданда өсетін өсімдіктер, мекен ететін жануарлар мен балықтарды қолданамыз. Сондықтан біздің ас үйіміз дәмді, өйткені жергілікті өнім ол ең дәмді. Поэтому наша кухня максимально вкусная, потому что местный продукт, он самый вкусный. Нан досыну ерекше назар аударуға тұрарлық. Я-я, кәдімгі нан.
Друзья, вот это наша хлебная корзина. Бұл біздің нан себетіміз. Біз нанды тек өзіміз жасаймыз. Негізінен осы әдемі ағаш пеште. Мұнда біз нанның үш түрін жинадық. Бұл әрине біздің пиде, пицца. Ол өте қытырлақ, және өте дәмді. Барадин нан мен жасыл қарақұмық ұнынан жасалған нан. Очень вкусно. Также бородинский хлеб и хлеб из муки зеленой гречки. Мұның бәрі әрине дәмді және гастрономиялық, бірақ мені таң қалдырған нәрсе ертілген сары майдан, жанып тұрған шам ұсыну. Жағылған оттан май ериді және оған нан батыруға болады. Дәмі тіл еретінін айтпасам да түсінікті шығар. Друзья, специально для вас приготовили эти вкусные закуски. Арнайы сіздер үшін бұл тіске басарлар. Ыстық тағамдар дайындалды. Ең алдымен бұл біздің пончиктер. Біздің мейрамханадағы ең танымал тағам. Туристер біздің мейрамханаға арнайы осы тіске басарлардың дәмін көру үшін келеді. Ягодного соуса. Байқап отырғандарыңыздай, тревел журналист есебіндегі жұмысымның ең сүйікті бөлігі басталды. Қазір мұның бәрінің дәмін көремін. Ал мына бауырсақтардан бастайық. Өте жұмсақ. Егер қарапайым тілмен айтсақ, бұл тауық еті қосылған кәдімгі бауырсақ. Сөзсіз дәмді, бірақ көп жей алмайсыз. Майлы. Здесь собраны маринованные грузди. Мұнда маринатталған саңырауқұлақтар. Маринатталған Алтай папоротнигі және бәрі керемет хош иісті маймен безендірілген. Бұл жылқының тілі, алғашқы рет дәмін көргелі тұрмын. На горячее мы вам подаем нашу местную форель, которая... Негізгі тағам ретінде жергілікті бақтақ. Бұл балық біздің мейрамханамыздың жанынан ауланған. Біз оны шпинат жапырағымен орап береміз. Ақ шарап тұздығымен 40 қабат пюресімен ұсынамыз. Пюре из цветной капусты, очень нежным и вкусным. Ну, конечно же, икрой дальневосточного кижуща. Балықты көрейін. Дәмі тіл үйреді. Гарнирге жергілікті қуырылған картоп пен саңырауқұлақтардың бес түрі. Қозғұрық, аспа, ақ саңырауқұлақ, шыбын жұт және ағаш саңырауқұлақтары. Негізі қуырылған картоп менің ең сүйікті тағамдарымның бірі. Сондықтан оннан 10 деген баға берем. Ал енді тәттіні жейтін уақыт келді. Десертке қара менгері. Біз сұйық азоттың көмегімен өзіміз жасайтын пісте балмұздағымен ұсынамыз. Мерен қорамасына жүзім мен ерекше крем қосылады. Ол азотқа батырылған кезде ашық жасыл үгінділерге айналады. Десертті жемес бұрын оған 5 минут дем алу керек екен. Также рекомендую насладиться нашим потрясающим авторским чаем, который... Мен сізге шырша бұталары қосылған керемет авторлық шайдан ләззат алуды ұсынамын. Қалқан жапырақты орманның ерекше дәмі мен хош иісі бар. Байқап көріңіз. Бұл дәмді басқа еш жерден көрмейсіз деп сендіре аламын. Я уверяю вас, вы это нигде не попробуете. Бүгінгі гастрономиялық ләззатты қорытындылай келе айтқым келетіні. Мұнда жайлы, заманауи және әрине дәмді. Айтпақшы, бүгінгі астың шамамен бағасы 28 000 теңгені құрады. Бұл мейрамханаға күн сайын түскі 12-ден кешкі 11-ге дейін келуге болады. Ол Таулы Үлбі ауылында, облыс орталығы Өскемен қаласынан 30 шақырым жерде орналасқан. Болашақта кешен жанынан спа орталығы мен жатын орындар ашу жоспарланған. Біздің келесі сапарымызда бұл тек авторлық асханасы бар мейрамхана емес, сонымен қатар толыққанды туристік кешен болады деген сенімдеміз. Бүгінге осы, бұл жолы шығыстан хабар тараттық. Назарларыңызда болған Дархан Дала жобасы эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.